Достар, қалайсыздар? Бүгін менің үшінші видеом бұл. Достар, бүгін если видео ұнаса, лайк басып, каналға тіркеліп кетеміз. Бұл ойынды неге түсіріп жатырсың дейтін шығарсыңдар да. Бұл ойынды тек олдтар біледі. Если олд болсаң, лайк басып кет. Бұл ойын кезінде ең атақты ойындардың бірі болды. Короче айтқанда, бұл ойын қызық еді кезінде. Эх, че мынау, бүйтіп соғып тастайтын едік баяғыда. Е, кезінде қараңдар, ностальгия үшін ойнап отырмын, достар. Просто келесіде бұл ойынды түсірмеймін, просто ностальгия. Кеттік, кішкене дрифт жасайық. Хуя, хуя, қараңдар, дрифтті көрсетемін сендерге. О, кезінде осылай ойнайтын едік қой, сіздер ма, достар? Если бұл ойынды ойнаған олд болсаңдар, комментарийға жазып кетеміз, достар. Ойбай, ема, қалай істедім? Бұл видео енді қысқа енді, себебі сіздерге қызық болмас. Просто ностальгия үшін түсіріп жатырмын, достар. Если видео ұнаса, алтын саусақтарыңызбен лайк. Так, машинаң қалай деймін, күшті ма? Қалай дрифттайдыңдар? Дрифтіп алыңдар, ей. А так дрифт қой. Былай тұр, ей, былай тұр. Опа, өтіп кеттік. Бұл ойын негізі қызық ойын негізі. Кезінде барлығы ойнаған шығар деп ойлаймын. Если осы видеоға 2 лайк басылса, хоррор түсіремін, хоррор ойыннан. Так, бітпеді ғой мынау. Кезінде осы жерлерде ойнайтын едік кезінде. Эх, бұл уақыт та тез өтіп кетті ғой. Негізі бұл ойын кезінде хит болды. Көп біледі, көп білмейтін шығар. Бұл 2014-13 жылы нағыз хит болған ойын. Бұны 7-6 жасымда ойнағам. Если сіздер ойнаған болсаңыздар, комментарийға жазып, лайк басып кетсеңіздер болады. Дрифт қалай, достар? Дрифт, дрифті алаңдар. Так, бүйтіп асып кетеміз. Так, тормоз, конечно. Негізі былай дрифтті жақсы жасап кеттім. Так, бүйтеміз. Қарап тұрыңыздар, қарап тұрыңыздар, қарап тұрыңыздар, көрдіңіздер ма? Қалай? Так, бүйтеміз, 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 бүйтеміз де, бүйтеміз де. Қадалдық, короче. Если видео ұнаса, достар, лайк басып кетеміз. Бұл видео енді қысқа, енді сіздерге қызық болмас. Короче, давайте лайк басып кетеміз. Каналға тіркеліп кетеміз. Короче, давайте, пока-пока.